Ағымдағы жылдың 7-ші қарашасында облыстық Ертіс телеарнасына 55 жыл толды. Осы ретте арнаның өсіп дамуына өлшеусіз үлес қосқан телевизия мамандары жайлы айтуды жалғастырамыз. Бүгінгі Ертіс келбеті тақырыбына арқау болған ардагер журналист Ғали Абалтабай. Ең алдымен кейіпкеріміздің өмір жолына зер салсақ, Павлодар облысы Железин елінің тумасы. Сол кезде Комаровка деп аталатын ұядайған ауылда 1948 жылы дүниеге келген. Бала кезінен кітапқа деген қызығушылық артқан. Алайда соғыстан кейін өмір есігін ашқан жан үшін білімде оңайлықпен берілмеген. Мал жайладық, нан пісіріп, ет пісірдік. Міне, соның бәрін таңның атысы сабақ оқуға деген тіпті уақытта болған жоқ. Сонда кітап оқытпайтын бізді, себебі шамның керосині жетпейді, білтесі жоқ деп. Сонда біз анамыз ұйықтап жатқаннан кейін таңға жақын ғана барып шамды ұрлап жағып барып кітап оқитынымыздың. Біз сондай қиыншылықты көрдік. Ал 5-ші сыныпта білім алып жүрген қыздың әдеби көркем сөзге толы шығармасын мектебіне келген ақын аңғарған. Сол кезден Ғалия Құсайынқызы жазудан қол үзбеген екен. Павлодар облыстық телерадио ұйымына жұмысқа келмес бұрын республикалық деңгейдегі бірқатар ауқымды мекемелерде қызмет атқарған. 1974 жылы Ертіс Баян өңіріндегі телеарнада жұмысын бастап, халықтың әлеуметтік жағдайын шешу жолында еңбек етті. Бақытыма қарай менің режиссерларым да күшті болды. Негізінен мен Үмітжан Садуовамен жұмыс істедім, Ақмарал Шотановамен, Зәру Абжановамен жұмыс істедім. Қаншама хаттар келеді, жұмасына бір 10 шақты хат келетін кездер болады. Сонда ана бас редакторымыз Жұмас Етбейжанов деді, міне Ғалия, саған тағы хат келді дейді. Сонымен қатар әдеби мәдени хабарлардың тізгінін де ұстаған, мәселен, бір хаттың ізімен адам, қоғам, зан. Бүгінде ел-елді аралап жинаған ақпараттар легі ақ қағаз бетіне түсірілген, жұмыс бөлмесі том-томдаған оқулықтарға толы. Қазіргі таңда Ғалия Балтабай бала кезінде басынан өткен қызықты сәттерін Сары қыз атты кітапқа жазу үстінде. Мөлдір Сағидолла, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.